Елньюс қазнетегі ақпараттарға шолу. Күннің басты саны 1 миллион адам. Бурабай курортында жылына 1 миллион адам демалады. Бұл туралы Ақмола облысының әкімі Сергей Кулагин мәлімдеді. Оның айтуынша, Щучинск-Бурабай курорттық аймағын дамыту 2 кезең бойынша жүзеге асады. Бірінші кезеңде 4,7 миллиард теңге бөлу қарастырылған. Ал екіншісінде 85 шара барысында 47,6 миллиард теңгені игеру жоспарланып отыр. Бұл курорттық аймаққа келушілердің демалысын жақсартуға мүмкіндік береді. Қазірде Бурабайда жазғы уақытта 500,000 адам демалады. Олардың ішінде шетелдіктер де бар. Сонда барлығы 1 миллионға тең болады. Күннің басты жаңалығы. Қазақстанның полицейлеріне күдіктілерді қуып жету үшін жеке көлікті пайдалануға рұқсат етілді. Бұл туралы Қазправда кезет сайты хабарлап отыр. Бекітілген жол қозғалысы ережелеріне сай азаматтар төтенше жағдайда полицейлерге өз көлігін беруге мәжбүр болады. Ал мүлік иелері алынған зардап үшін 7 күн ішінде арыз жазып шығындарын өтей алады. Зардап мөлшерін ішкі істер органдары бағалайды. Голливудтық полицей блокбастерлеріндегі «Маған сіздің көлігіңіз керек» деген көрініс Қазақстан жолдарында да орын алмақ. Видео пост. 2014 жыл немен ерекшеленді. Астана опера театрының әртістері бил әлемдік турнеге аттанды. Естеріңізге салайық, қазан айында қазақстандық труппа АҚШ, Канада, Франция, Бельгия мен Нидерландыға барды. Қазнете труппаның Нью-Йорктегі Карнеги холдағы қойылымының видеосы жарияланды. Театр хоры Бруклин муниципалитетінің тарихи ғимаратының баспалдағында халыққа өз өнерін паш етті. Әншілер қазақстандық және американдық әндерден попури жасап айтып шықты. Қазақстандық труппаның кішігірім флешмобының видеосын Астана опера театрының ресми сайтында көруге болады. Блогинг. Қазақстанда ұлттық тағамдар қайта жаңғыртылуда. Зерттеулер нәтижесінде 20 түрлі тағамның дайындау тәсілінің тұсауы кесілді. Осы тақырыпты ұлттық тағам қайнар көздері атты дөңгелек үстел қатысушылары талқылады. Ағымдағы жылдың ақпан айында отбасым ұлттық құндылықтар орталығында ұмытылған тағамдарды жаңғырту жобасының тұсауы кесілген болатын. Осы жоба арқасында сарапшылар сирек кездесетін дайындау тәсілдерін іздеп бүкіл елді шарлап шықты. Қазақ асханасының 20-дан астам тағамы анықталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша енді олар халыққа қайта ұсынылады. Экспо 2017 көрмесінің қонақтары да олардан дәм тата алады. Елньюс теледидарды қарап, ғаламторды оқи жүріңіз.